Басқа дебил. Кішкене басқа болады. Сәлем, сәлем, достар, сіздермен бірге Али KZ және Азамат KZ. Бүгін біз Roblox ойнайтын боламыз. Я, мен де отырмын, достар. Уу! Достар, Онда стопқа қоя тұрайық. Достар, міне, мен Азамат KZ-тің қасында тұрмын, только Азамат KZ-тің аты осындай, ал менің атым Али Серикгазин. Енді біз мына паркурдың бәрін өтетін боламыз, қараңыздар. Бәрін жынды, иә? Салам алейкум, достар. Достар, мен деген оралдым ғой. Оралдың ба? Маған кешіріңдер. Мен деген видео салуға тырысып жүрмін, бірақ шықпай жатыр. Иә, иә, шықпай жатыр. Мына тупой бәрін. Иә, мен бүлдірем, бәрін бүлдірем. Ой, десең, е, бүлдірем несі? Ә, бүлдірген сен. Бүлдірмеймін мен түкте, бүлдірмеймін. Бүлдіресің сен, е. Бүлдірмеймін деймін. Бүлдірмеймін. Ортасына алады да бүлдіріп жібереді ғой, тупой. Азамат! Па, па. Мама әлде. Азамат! Саған потом бәрін портить етеді ғой. Спаун, спаун, спам. Мынау бас жасамай кетті, достар. Достар, кет, достар, кеттік, өтейік мына Маған паркурды. жібер, потом, е. Иә, жіберім, жіберім. Айтышы. Мен жамылып жаттым, достар. Өтке тоқ отыр. Тоқ отыр. Кетей. Ой, кет. Жалко, что ұра алмаймын сені. Вот бір пешен. Ха-ха, бұл басын шыға алмайсың. Ю, пока кет. Кетші. Кетсең кет. Байым жоқ. Сен басың өтіп. Рахмет сен. Қаш, қаш, қаш. Өлқамаймын ғой қайтесің. О, күшті паркур, да? Достар, неге қатады? Мені қата тұр. Блин, жаза. Кете, Али. Мә, Али. Күтпейсің ба не? Е, мына жерде күтеме. Азамат, сені күтемін. А мен атым Али Серикгазин ғой. Оф деп неге жазбадың? Оф, сыймай қалды, оф. Кетші. Қалай сыймай қалады ол? Қанша жазсаң өзің біледі ғой. А, а. Тупой, тупо, тупо, туп, туп, тупо, туп. Не істеп отырсың? Ой. Неге мына жерде шықтың сен? Просто изи чоттым ба? Әйді, мен маған лайк басып кетіңдер, просто мен читермін да, Алик. Достар, маған да ана выживанияға подписка жасасаңдар, лайк бассаңдар, 20 подписка жинасаңдар, мен ана выживание бастадым, сол выживанияның екінші бөлімін шығаратын боламын да. Жарайды, мен де саған лайк баса саламын. Подписка жасай саламын. Ойбай! Қағырзы. Мен ұсталады. Құдай ұрсын. Менікі де ұсталады ағай деді. Кетші. Е, сен неге нетіп өтіпсің қат-қат мені? Қат-қат сен. Көтіңнен бір тепті ғой анау. Басыңнан бір тептім сен. Ә, көтіңнен бір тептің не ма? Аха, оба жоқ, мен кеттім, қаштым. Оха, жоқ. Ё-май. Мынаның басы жасамайды! Оба жоқ, мен ұра бересің. Е! Не болды, айғайлап? Мына топас! Өліп қала береді. Сен былай жақыннан ұстасашы, былай. Қарашы, былай жақыннан істеп ал. А то ыңғайсыз болады. Ә, кішкене бүйт. Әке, әке, әке. Өте аламын, мен жынды өтемін. Ей, өзімен өзі жүреді мынау. Кетші, өзімен өзі жүреді ғой мынау. Е, достар, мен деген, достар, мен өзім видео түсіремін. Өзім видео түсіремін мен, выживание. Достар, міне мен өзім жалғыз. Мына паркур жалғыз тұратын боламын. Галереяға кіреміз. 10-шы уже. 10-шыдамын. Достар, менде видео шықпай жатыр, өйткені мен деген Менде уақыт болмай жатыр. Аха, уақыт болмай жатыр. 10 күн каникул, еще уақыт болмай жатыр. Менде уақыт болмай жатыр. Тренировкаң да жоқ сен. Кетші. Уақыт болмай жатыр деген болмай жатыр ғой. Сен шатағың немене? Шатақ. Шатақ? О не? Просто да, мен артқа секіріп кеттім өзім. О, бір адам бар екен ғой мына жерде, қыз, бірақ қыз ұнамайды. Кетші, итеріп жіберейін ба ана жерден. Кетші, менің орнымнан тұр, мен өтемін мына жерден. Сен өтпейсің, құлай. Топас қозғалмайды ана қызды. Иә. Бал жоқ. О, уже 12-демін. Достар, что-то Али, сен аватарыңды өшіріп тастадың ба? Өшіріп тастадым. Жазасың ба? Әлі тұрма. Білмеймін, короче, ұмытып кеттім уже. Мен аватар жазатын боламын. Сәкесі. Аватарияны көп нендей сызық жүрмейтін қылып істеп қойды, иә? Күшті қылып. Бас ең бірінші жазғанды. Бірақ Али, А? сен аватар ойнаған соң маған да ақша жинап сөйтпеші. Мен оны заданияны түсінген жоқпын. Бәр нәрсені ақшам құрып жасай бердім. Жасай бердім, ақшам құртып жасай бердім, жасай бердім. 0 теңге қалды, содан кейін сенде 0 теңге қалды, біз саған ақша береміз деді. Достар, видео қосылып тұр. Қосылып тұр екен. Ух, 7 минут болды біздің. 7 минут 6, 7, 8 секунд, 9, 10 секунд. Аватарияны кіреміз. Вау, қара, аватарда қандай сурет болып қалған? Мен білемін оны. Сенде бар ма? Уже 14, ой, 15-ші. Білмеймін мен. Бар ма, жоқ па, мен бәрі ойынды өшіріп тастауым да мүмкін. Қара көсей. Қарағым келмейді мынаны, Ойын қашып кетпейді ғой. Бәрібір мен ең артына шығып кетемін. Ал мен оларды 20! 21. Точно. За то, что маған ақша береді ғой. Не істесең? Ой, блин, мынау паркурлар бітпейді. Дек, күйін. Ей, ұямайсыңдар ма? Секіре алмай жатыр қой. Итеріп жүрміз. Дейсің, итерген жоқ те. Йо, мынаның бәрін өтем ба мен? Достар, еще аватарияға айтыңдар, мен деген көптен видео түсіремін. Неме? Сесте. Көптен видео түсіремін, айтыңдар. Түсінікті. Сен тұттым. Маған Аха, біз деген барамыз кафеға. Ойбай! Мында Элька деген ашылды, қара. Элька емес, елка. Ой, елка. Мен білемін, ол мені баяғыда ашылып тастаған. Менде уже подарок деген ашылды десең. Өтірік айтсаң ба? Иә. Енді елка бар ғой енді. Елка сенде ана жолы жоқ болды, өйткені сенде ол кезде жаз болды. Ал бізде, Алдош екеумізде қыс болды. Айт, өзіме киім алайын, өзіме киім. Уже қыстың киімдері шықты, Дед Мороз. Қатты. Уже Дед Мороздың киімі шықты, топас. Я саған. Я саған сөйлеймін деп мына қыз мен итеріп жүр топас. Паркурға спам пойнт қойып алған ба? Паркурдың дәл ортасына спаун пойнт қойған. О, 30. Панда. Панда шапка маған. Панда, мы бежим с тобой, как будто ты. Панда может алуға болады ма деген екен. Панда. Канкел кетші. Блять, менде ақша. Канкелдің канкел, панкел, санкел, октың кесірінен. Менде ақша жоқ, ондай ақша жоқ менде. Бос шей. Менде ондай ақша жоқ. Сондықтан мен деген ондай ақша жоқ. Oh my God! Мен әлі ақша жинап жүрмін. Осында Достар, достар, достар. Скатер. Там бандит. А? Бандит? Қара. Бандит. Хи-хи. Санфари. Жарайды, нормально. Блин, достар, мына паркурды өтпеймін мен, қиын екен. Сіздермен болған Али KZ, қош сау болыңыздар.